Саламатсыңдар ма? Өте жаңа нұсқа талдау. Әлемдегі мына жалғандағы ең жаңа нұсқа. Бұрын соңды көрмеген тест центрдің жаңадан нұсқалары шықты деп айттым ба? Тегін нұсқада, платный нұсқаларда шықты. Қаңтар наурыз ұбытының сұрақтары да арасында бар екен. Қарап тұрайық. Енді бүгін соның біреусін қараймыз. Келесі аптада тағы біреусін қараймыз. О үшін алдағы уақытқа нұсқа жетеді. Кеттік әрмен қарай. Басқа бөтен сайттардың нұсқаларын қарағанша, тест центрдікін қараған дұрысырақ, иә? Өйткені отыны солар құрастырады. Кеттік. Кэшшада орналасқан құрылғы. Қай құрылғыда орналасқан ол? Ол процессорда орналасады. Негізі мына сұрақ сәл кішкене қателеу екен, өйткені кэшшадының процессорда орналаспайтын түрі бар. Білеміз бе оны? Бөлек орналасатын түрін білеміз бе? Естіп пе едік ол туралы? Ужас, неге ешкім үндемейді? Так, ол бізде айтайын ба қай тақырыпта? Атамұрада 7-ші сыныпта компьютер жадын өткен кезде кездеседі. Компьютер жадын бүйтіп ақ тауып аламыз, бетіне қараудың қажеті жоқ. Суреті атып шығады өз алдымыздан. Мінекей. Жоғары жылдамдықтағы микросхемалар орналасқан кэш жады. Мәссаған. Ал мынау процессордың ішіндегі кэш жады. Бар ма екен сонымен бөлек орналасатын түрі? Бар екен. Мына суретті берсе ойланып қалайын деп тұр қоя, анау не деп? Arduino ма деп, е? Білейін ба деп қаламыз, е? Бір түрлі екен. Жарайды, кеттік әрмен қарай. Так, компьютер ақпарат алу үшін және сервиспен басқа желіде компьютермен байланысатын компьютер дейді. Жаңылпаш па, анау не? Сервер ма? Жұмыс станциясы ма? Дұрыс айтасың, жұмыс станциясы. Ал сервер деген не еді? Сервер деген басқа компьютерлерге ақпаратпен сервис ұсынатын компьютер ғой. Сервер деген. Мына сервер ұсынады, мынау жұмыс станциясы пайдаланады. Жұмыс станциясы ретінде телефон болу мүмкін, не обязательно компьютер. Телефон, там, ноутбук, кез келген құрылғы үшін. Сервермен байланысатын. Сол бізде жұмыс станциясы деп аталады. Түсіндік пе? Кофе деп заказ беріп кетсең. Так, кеттік әрмен қарай. Қуаттылық 64 символдық алфавиттегі бір символдың ақпараттық салмағы. 8 бит. 8 бит. Мәссаған. Солай емес па? 8 бит қой вроде. Вроде. Так, 64 деген 2-ның неше дәрежесі? 2-ның 1 дәрежесі. 2, 4, 8, 16, 32, 64. Так, енді бұл нені білдіреді? N тең 2-ның x дәрежесі. X деген бір символдың салмағы. Ол битпен өлшенеді. Рахмет. Демек, егер N тең 64 болса, X неге тең? 6-ға тең. 6-ға тең. Оның өлшем бірлігі бит. Демек, бір символдың өлшем бірлігі, бір символдың алатын көлемі бізде 6 бит екен. 8 бит деп жауалап ұрасылатындар. Қалайсыңдар? Примерно, 8 дейсәші, қазір тұрш жауабын бәрі өзі айтады. Так, кеттік ары қарай. Қуаттылығы 8-ге тең алфавиттің әрбір таңбасының салмағы. 8 битке тең емес пе? 256. Мә, тағы да мане. Любой сұраққа 8 дер береді. 8-іңді 256. 256. 256. Так, сұрақ. Қуаттылығы қандай әріппен белгіленеді? N. Міне, жазып қойдым. Ал ол тең 2-ның x дәрежесіне, я? 3 қоғанда, я-мая. Сұмдығай. Тағы бір сұрақ көрсетем, сөз жерде 8 бит деген болса, обязательно соны айтайын деп тұр қоя. Асықпандар. Бұл Хартли формуласы қоя. Ол асыққанды ұнатпайды. Так, кеттік әрмен қарай. Оңай ғымнау деген, ә? Нау нұсқа есінші подряд келе жатыр. Тура қалай берілген сайтта. Тура сол күйі қоя салдым. Андай термей, мына оңай, нау қиын деп. Ровно 30-шы сұрақта біз контекстті бітіреміз. Ары қарай сәйкестендіру шыққан кезде бітіп қалады. Уақыт жетпей қалады. Төмендегі сандарды өсу ретімен орналастыр дейді. Осында үйрет маған. Дәл осы елді ағайман.
Бұл обязательно Маған келеді. Кстати, наурызда 16-16-ға қосу келген. жаңа нұсқада, то есть жаңадан шыққан мына тест центрдегі нұсқаларда наурыз ұбт-дағы сұрақтар жүр. Қазір мен сендерге бір сұрақ көрсетсем, мынау точно біреуіңе келді. Обязательно бұл келген. Қарағанда, дейсіңдер. Дайынсыңдар ма? Ал, деңдер. О, келмеген. Жоқ, келмеді. Мынандай собачкасы бар. Анау салыстыру өтіп Давай. кеттіңіз, сол келген маған. Салыстыру. Мынау ма? Тура өз. Айтып тұрмын бұл. Енді Сондай сандары басқаша. өте жақсы нұсқа мынау деген. Ал кеттік. Төмендегі обязательно сандар басқаша болады. Жаңа нұсқаларды, жаңа ұбт-ның өзінде де мысалы, нұсқалар қайталанбайды деп жатыр ғой. Ол жерде варианттары басқаша, сандарын ауыстыра салады, бірақ тапсырмалар қайталанады. Осы нұсқалардың, платный нұсқалардың ішінің өзінде бір тапсырма бар, Python'да беріледі. Дәл сол берілгенімен, бірақ айнымалылар бар ғой берілген. А тең біреусінде 5, А тең біреусінде 7 деген сияқты. Осылай ауыстырып бере береді өшім. Бір сұрақ құрастырып қояды да, оның мәндерін, сандарын ауыстырып қойып, миллион вариант шығара салады ғой. Так, өз суретіме орналастырайық. Демек, ең кішісін анықтауыш керек қой бұл жерде. Бәрін бір санау жүйесіне келтірген ыңғайлы болады. Ондыққа келтіреміз. Ондықтан көрі, давайте бәрін 8-дікке келтірейік. Мынау 8-дікте тұр. Мынаны біз әшейін оп дейміз да келтіре саламыз. Мынаны да дәл солай оп деп келтіре салуға болады. Ол қалай жасалады жылдам? 37 бар. Дальше мынау 1-1-1-0-1-ді бүйтіп бөлсең 35 болады. Бұл да 8-дікте уже. Ана 30-ды айналдыру үшін бөлеміз. 30 бөлесің 8-ге. Нешеден береміз? 24 болады. 3-тен бергенде 24 болады. 3-тен бересің. Қалды 6. 36 болды. Мынау сан 36 8-дікте. Дальше мынаны айналдыру үшін оны 1-1 деп жазасын, 7-ні 0, 1, 2, 3 деп жазасын. Одан кейін бұны 3-ден бөлесің. Бүйтіп бөлесің, мынау 2, мынау 7. 27 8-дікте. Түсіндік па қалай айналдырғанды? Демек, өз суретімен ең кішісі қайсысы мына 4 санның ішінен? 17. Біріншісі 17, ең кішісі яқта итак тұр екен. Одан кейінгі кішісі 35 емес па? вариант. Мынау ғой мына одан кейін кішісі. Одан кейінгі 30-ды айналдырдың, 36 болды, ана 37 болды. В варианты. Жылдам шығардық па? Нан бәрін 10-дыққа қазір картайып кететін ек қой, 10-дыққа айналдырып сөйтіп көп уақыт отырмын. Ол көп уақыт жұмсайды. 8-дікке айналдырған бізге оңай, өйткені мынаны хоп деп айналдыра саламыз. Мынаны да дәл солай хоп деп айналдыра саламыз. Мынаны ғана кішкене хоп деп ұзақ істейміз, Қалған хоп. Жарайды, жақсы. Сұрақ бар ма? Қалай тапқанымыз, қалай айналдырғанымыз? Сұрақ жоқ. Керемет. Ағай, ана 35 пен 27 қалай шығып кетті? 35 пен 27. Мынау ма? Иә, Бұл кесте арқылы шықты. Бізде 8-дік пен 2-ліктің арасында айналдыратын триадалар бар. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ол есінде бар ма? Біз өтіп едік қой. 0, 0, 0, 0, 0, 1. Ау. Ол жатталып қалған кесте ғой, ағай. Жатталып қалса енді қалай? Откуда вопросы деген сияқты қойшы. Так. Мына жерден Өз суретімен кете береді ғой. 101, 110, i7 бізде 111. Міне ғой, осының көмегімен біз мынаны бірінші 3-тен бөлдік. Өтірік айтам, мына 110, 3-1 деген бізде былай шықты. Мына 17-ні айналдырдық. 17-сі несі құрсын? Осы меді точно? 17-ні айналдырдық. 1 деген ол 1. 7 деген 16-лық санау жүйесіндегі ол 0, 3, 1. Біз қазір 17-ні 16-лықтан бірінші 2-лікке айналдырып алдық. Сосын бұны 3-тен бөліп, қайттан 8-дікке айналдырдық. Сол кезде 27 шықты бізде. Мынаның кестесі басқа. Ол 4 саннан тұрады. Есімізде бар ма ол? Тағы сұрақ бар ма? Жоқ. Мына санның 10-дық санау жүйесіндегі мәні. Көбейтеміз екке. Мұнан маған аш жоқ, 0-дің. 2-лерге көбейтіп шығамыз ба? Так, 0 дәреже, 1 дәреже, 2, 3, 4 дәреже. 0 дәрежеде 1, қосамыз 0, қосамыз 4, өтірік күші 4. Қосасың 0, қосасың 16. Так, 21 ма?
Жылдам бе екен, оңай ма екен? Изи. Болды ғой, андайларға неге біз ұзақ отыруымыз керек? Сұрақ бар ма? Жоқ. 2-нің нөл дәрежесі қанша? Бірге тең. Міне. Біреу 0 деп айтайын деп қалды, өзін ұстап қалды. Опасный сұрақ, абайлаңдар. Логикалық функциясы үшін жасалған ақиқат кестесінің үзіндісі және нәтижесі f тең 0 болатындай кестеге жазылуға тиіс мәндер. 0 болу үшін 0-1-1. В варианты болады. 0-1-1. Қалай жылдамсыңдар? Тип анау 0 Ана болса, нөлге көбейте салсаң мынау 0 болды. болса, по-любому 0 болады, Э, Не деген? Не деген ми ол? Мынау қанша болса да, мынау қанша болса да, бәрібір мына көбейту орындалмай ма? Солай ма? Жоқ, көбейту бірінші орындалмай ма вообще? Birinci inverse oynamалмай ма ағай? Сосын көбейту орындалмай ма? Қосу мына соңынан орындалмай ма? бірінші дәреже болады ғой. Тоқтаңдар, мынаны көрейік сендер 0-1-1-леріңді. Өтірік сияқтышы. Так, мына 0 тұр, жарайды. Мына 1-ді теріс дейсің 0 болады. Мынаны теріс дейсің 0 болады. Өтірік емес сияқты ғой, а? Дұрыс сияқты ғой. Дұрыс сияқты. Сендім. Так, дұрыс делік. Басқа сұрақ бар ма? Жоқ. Так. Былай болса ше. Мынау неге дұрыс емес? Мынау теріс дедің 1, мынау теріс дедің 1. Мынау 1 өзі, итак. Бұл ақиқат болып кетеді, Э, бізге жалған керек. Болды, қабылданды. Сұрақ бар ма? Жоқ. Жақсы. Мына операторды бұрын соңды естіп пе едік? With деген. Естігем, бірақ затын білмеймін. Не зат ол? Типа, қалай айтады, сипаттамасын білмеймін. Мына операторды біз бұрын соңды өтпейтінбіз. Бұл, по-моему, еще неде жоқ. Бұл файлмен жұмысқа қатысты. Шатаспасам, Арман ПВ-да ол жоқ. Ал шатассам, Арман ПВ-да ол бар. Логично ғой, а? Так, іздейміз. With деп жазамыз. Ойбай. Жаздық, with деген бар екен. Link with alert дейді. Скриптта бар екен. Болды, скриптта ғана бар екен, бұл Pythonның ішінде жоқ. Бірақтан да мәңгілікке жаттап алайық. Сұмдығай. Так, жаттап алайық. Бұл бізде файлды автомат түрде ашады және жұмыс аяқталғаннан кейін оны жауып тастайтын оператор. Оператор. Файлды оқу және жазу режимінде ашатын, ол ашу режимдары, ол R+ болу мүмкін, W+ болу мүмкін. Барлық жолды бірден оқитын read бар. Ал тізім жасайтын list бар бізде екі түрлі зат. Так, жолдың белгілеген бөліктердің тізімін қайтаратын бос орындарға немесе символдарға бөледі. Бос орындар символдарға бөлу ол split. Демек, методом исключения получается ол бізде файлды автомат түрде ашатын және жұмыс аяқтағаннан кейін оны жауып тастайтын оператор. Сұрақ бар ма? Сұрақ жоқ. Болмау да керек, өйткені бұны жай ғана жаттап алу керек болды. Так, Python бағдарламалау тілінде жалған тұжырым. Ал тұжырымдарды қарап, примерно өтірік 4 адам әртүрлі айқайласа, бір өзінікі дұрыс болады. Кеттік. Д емес па? Бірден дұрыс өтірік айқайладың, жарайсың. Д. Негізгі программа жанама түрде өзін-өзін шақыра алмайды. Ал ішкі программа өзін-өзін шақыра алады. Ол не деп аталады? Ішкі функцияның, допустим, өзін-өзін шақыруы не деп аталады? Рекур Р'дан келетін атқандай. Р. Ал не ойнаймыз? Полючидес ойнаймыз ба не? Есть такая буква. Дальше. Рекурсия. Крутите барабан. Рекурсия. Дұрыс. Так, ішкі программа өзін-өзі шақыру рекурсия деп аталады. Ішкі программа, кез келген ішкі программаны шақыра ала ма? Шақыралады. Мына жерде ойланбай жауап бере берсіңдерші. Дұрысын уже тауып қойдық қой. Мыналар, значит, бәрі шын ғой, типа, мынау өтірік. Так, тағы сұрақ. Негізгі программа тікелей түрде кез келген ішкі программаны шақыра ала ма? Уверен айтсаңызшы. Мына өйткені дұрысын тауып қойдық біз. Мына өтірік, мына үшеуі де шын. Жарайды, бұны жаттап алу керек. Негізгі программа жанама түрде дейді, өзін-өзі шақыра алады. Қалай? Негізгі программаны қалай шақырасың?
ішкі программаны шақыруға болады. Негізгіні айтып шақырасың, өлә қасқа. Так, кеттік ары қарай. Жүйелік программалық жасақтама. Операциялық жүйе. Операциялық жүйе. Жүйелік программалық жасақтама, ол операциялық жүйе ма? Мынау не сонда графикалық редактор деген? Қайсысына жатады? Қайсысына жатады графикалық редактор? Қолданбалыға. Қолданбалыға, дұрыс айтасың. Электронды кесте ше? Excel'ге. Тоже қолданбалыға ма? Тоже қолданбалыға. Программалау тілдері ше? Ол инструменталдыға. Дұрыс. Немесе екінші аты? Аспаптық. Жарайсың, кеттік ары қарай. Деректер қорында кестелердің арасындағы реляциялық байланысқа жатпайтыны қайсысы? Кешегі өткен тақырып емес пе мынау? Дәл солай, дәл солай. Біреу бірден бір Қандай еді? біреуден көпке Көптен біреуге ма? біреуден біреуге или Көптен бірден көпке, көптен көпке. Көптен көпке деген бар. Біреуден А, біреуге бар. Біреуден көпке деген негізгі кестенің бір жазбасы бағыныштының бірнеше жазбасына сәйкес. Біреуден біреуге негізгінің бір жазбасы бағыныштың бір жазбасына, көптен көпке негізгінің бір жазбасы бағыныштың бір жазбасының бірден көп және бағынышты кестенің бір жазбасы негізгі кестенің бірнеше жазбасына сәйкес келеді деген мылжың сөзді неге жаттап алмасқа? Саған паш болып кетті ғой. Бірақ сөзбе сөз болды негізі, өйткені қанша жыл болды мен оны. жаттап алған болды. Жаттамасаң да есіңде қалып кететін нәрсе ғой. Міне керек болса, байланыс түрделі міне. Біреуден біреуге, негізгінің бір жазбасы бағыныштының кестенің бірнеше жазбасына. Біреуден біреуге, көптен көпке бар. Ал көптен біреуге деген жоқ. Міне. Көптен көпке, бірдеңедің бірдеңе бірден көп деп айттым, я? Кілттік сөз. Одан кейін негізгі кестенің бірнеше жазбасы сәйкес келеді, міне. Жаттап алайық осы үшеуін, міне көк жасылмен дәу болып көрсетіліп тұр ғой. Түсіндік пе? Көптен біреуге деген өмірде жоқ. Мыналардың анықтамаларын жаттап алдық па? Кітапта тұр, жаттап алайық. Деректер қорындағы мәліметтер типі float деген чоза мәліметтер типі ол. Бір минут. Бөлшек ма? Ау, Бөлшек сандар ма еді? негізі солай, бірақ сол сөздің басқаша формулировкасы қандай екен? Жылжымалы өтілмен шамамен үлкен емессің ба? Дәл солай, дәл солай. Мынау таңбаға дейін бекітілген бөлім деген не беле ол? Уақыт сақтауға арналған деректер типі вообще тайм ғой. Айнымалы бөлім дейді. Неме не беле ол? Мынау дейін бекітілген бөлім деген бұл чарды айтып тұр. Енді түсіндім. Уақыт деген таймды айтып тұр. Мынау ше айнымалы бөлім. Бар чар, дұрыс айтасың. Болды емес па? Ұсталды ғой мынау, Так, енді өте қиын сұрақ, мұқият дайын болыңдар. Жылжымалы өтірмен берілген сандардың бізде екі деректер типі бар. Біреу float, екіншісі кеше ғана айттық. Float және 1 минут. double. Қатесі жаздым бекен, ол осы тақырыптың ішінде double деген сөзді қате жазып қойсам ұят болады ғой. Қарамай тұра тұрыңдар пока. Дұрыс, дұрыс. Қатесіз ба? Әріп пен әріп. Міне. Double деп жаздым ғой мен, Мәссаған, не деген грамматика. Так, сұрақ бар ма? Жоқ. Айнымалы деген. Уақыт деген time. Кеттік әрмен қарай. Select дейді, звездочка from student where name like дейді. Берілген сұрақ. Басталады. Бағанның бірдеңе шідеңе уже дұрыс емес. Қайсысы дұрыс? Сама? Сыма. Бірінші жазбаны ғана берем ол. Жоқ. Жоқ.
Д. Д варианты бар. Аты жөні әріппен басталатын оқушылар бойынша бір өріс бере ма не ол? Құдайым-ау, селектен кейін өріс Ама. жазылмай ма? Анау звездочка деген не? Барлық өрісті алады ғой. Барлық өріс дегенсіз ғой. Сайтан алғыр не болып кетті? Болды ма, түсіндік пе? Енді еске түсті. Мына жұлдызша барлық өріске жауап береді. Звездочканы көре алмай Ана қалдым. like деген ол әрпінен басталатын оқушылар бойынша деректерді бермейді ме? Кестенің аты қандай? Айтыңдаршы кәнекей. Students. Students. Аха. Ал аты жөн жазылған өрістің аты қандай? Like. Өтірікші. Where ма? Примерно көрген нәрсені айта береміз. Берілген емес Не? па? Берілген. Мынау емес па? Адамдардың аты жөні жазылған өрістің аты қандай? Name. Дұрыс айтады. Name. Естілді ме барлығына? Керемет. Примерно айқайлай беру жоқ. Кеттік ары қарай. Бірақ ол да дұрыс бір жағынан. Хотя бы сөйтіп ат салысып отырайға. Үндемей отырғаннан 1000 есе жақсы. Үндемей отырғандар еще белгісіз осы жерде. Бар ма олар жоқ па? Bir кері байланыс берейік ішкен бәріміз. Отыр. Компьютер қатық бағанша басып тастайықшы. Қатпайды бірақ компьютер. Так, деректерді есептеу мен талдауға арналған Excel-дің арнайы құралы. Формула. Шартты форматтау ма? Формула болу керек, мне кажется. Шарт форматтау деген анау пішімдеу ғой, бұны әдемі қылу ғой. Ол есептемейді никак, талдамайды. Сілтеме деген бірдеңеге сілтейді. Диаграмма бізге визуалды түрде ақпаратты ұсынады. Формула ғой. Формула есептейді, талдайды. Формула қандай таңбадан басталады? $. Тең деп не қылмайтын бет. Тең деп не ағылады, дұрыс айтасың. Тең деп не ағылатын формула. Ал енді тағы бір сұрақ. Excel-де кірістірілген функциялар бар. Олар қалай не ағылады? Уверенно, өтірік болса да, уверенно айтайық ішкен. Қалай не ағылады олар? Бір оқушым бар, штучка деп сөйледі. Андай штучка емес па деп ше бейт. Андай штучкалар. Солай шығады ғой ағай. Ау? Солай шығады. Дұрыс айтасың, былай шығады міне. Функцияда тең, формулада тең. Неге айнып қалдық? Уверен айтсаңдар, формула мен функция екеуі де теңнен басталады. Функцияға бір мысал айтыңдаршы, мысалы min деген функция бар, Ол теңнен басталады. Ал формула қалай жазылады? Ана кестедегі әріптерді не қылып істемейтін бет. Міне, осылай. Мынау формула, мынау функция. Екеуі де теңнен басталады. Сұрақ бар ма? Жоқ. Құлағым естімейді. Так, кеттік. Ақпаратты веб-бетте көрсету үшін қолданылатын JavaScript функциясы. Алерт бізде веб-бетке шығармайды, ол мынандай всплывающий окноға шығарады. Prompt емес па? Prompt тоже тура сондай всплывающий окноға шығарады. Confirm Confirm. тоже. Дұрысынан басқа бәрін айтыңдар. Оп деген батырманы шығаратын ғой. Жарайсыңдар. Бұлардың барлығы, нау терезе болса, оның мынандай төбесінде кішкентай мынандай терезе шығарады. Осы жерге жаңа prompt мынандай жазу жолағы болады. Ана confirmда бізде ок және отмена болады. Alert, әшейін ок деген тез тауып алды. Конечно, дұрыс емесін бәрін айтып шықтық. Дұрыс біреусі ғана қалды. Так, енді сендердің ешқандай кінәларың жоқ. Так, ол тақырыпты неге қарамасқа, сөйтіп көз жеткізбеске. Мен оларды скриншоттап әдейі қасақана дайындап қойғам. Мінекей, мынау alert. Мынандай подтвердите деген терезе бар ғой кішкентай, соған шығарады. Мынау бізде confirm, окей және отмена бар. Алертте окей ғана бар етін. Мынау prompt мынандай жазу жолағы бар, ок отмена бар. Бұған ештеңе жазбаған жағдайда ол none қайтарады. Null ма, none ба қайтарады. Document write деген сайттың өзіне жазып жібереді. Міне сайттың контенттік бөлігіне жазады. Так, мынау не? Мынау айнымалымен жұмыс қой деймін. Жоқ, мынау Сергейдің өмір баяны ма бірдеңе.
мына айнымалымен жұмыс. Мынаның бәрі бізде осы слайд бар ма? Жоқ, жібере салыңызшы деп айтайын деп жатсыңдар ма? Барып болу керек. Ой, мынау не болып кетті? Рукописный бірдеңе жаздық па не біз оған? Сохранить. Так, ақпаратты бетте көрсету ла. Таптық қояқ. Бұны еще басқаша сөзбен сайттың контенттік бөлігіне жазады деп айтады. Иә? Атын өзі айтып тұр ғой. Документке жазам деп тұр ғой, write деп. Сұрақ? Жоқ. Жоқ. Кеттік әрмен қарай. Мынандай түрде жазылған IP адрес және маскаға сәйкес ішкі желі адресі. Қалай табамыз оны? Қалай табамыз, иә? Öyle sağlamız mı? Қалай саламыз дейді? Биттік көбейту орын алмайды ма бұл тұста, иә? Солай ма? Дұрыс айтасыз. Аха, немен нені көбейтеміз? Б бола ма? Қалай таптың оны? Біз осыны өткенбіз. Бұл жерде қалай өттік? Қалай шығарады екенбіз бұны? Қызық нәрсе айтайын ба? Мына жерде бізде бәрінің бас жағы бірдей. Тек соңғы жағы. Соңғы саны ғана белгісіз. Аха, ол не Жақсы. деген сөз? Ол деген соңғы санды табуыш керек бізге. Мынау компьютер нөмірі емес па? Ол соңғы тұратын еді ғой, как раз. И мынада маскада мынау соңғы тұр. Значит, осы екеуін биттік көбейтуді орындап тастасақ. Сол кезде не болмақ? Көрмейміз бе көбейтіп, е? Ол үшін оларды екілік санау жүйесіне айналдырамыз. 106-ны айналдырайықшы кәнекей. Айтыңдаршы қалай айналдырамыз? 106-тан келіп 53-тен бересің. 2-ге бөлмейміз ба? 53-тен келеді. 53-тен қанша болады? 106. 6. Жарайсың. 2-ге бөлесің. 26. 26-тан 13-тен 6'dan. 6-тан 5. Бірді қалдыра салайықшы. Так, бірінші санымыз бізде 1, 1, 0, 1, 0, 1, 0. Дұрыс па? Бұл екілік санау жүйесінде. Енді 24-ті айналдырайық. 12. 12-тен келеді. 6. Бұл бізде мынандай сан шықты. Так. Астына жазылады ғой. Ол астына жазып сразу көбейте салмаймыз ба? Так, мына жақты соңынан басталады ол. Біз соңынан бастап жаза берейікші. 0, 0, 0. 1. Осылай жазсам бола ма? Тағы бір болмаса. Тағы бір. Алдына тағы 0-дер қосасыз. Алдына 0-дер қосам. Дұрыс айтасың. Дұрыс жаздым ба? Шатасып кеткен жоқсың ба? Соңынан бастап жазсам. Енді көбейтпейміз ба? Иә, 0. Қай жерде 1 мен 1 кездеседі, сол ғана 1 болады. Қалған бәрі 0 болады. Неге екенін кім айтады? Өйткені 0 мен 1-ді өтсең 0 шығады. Өйткені бұл көбейту. 1000 деген шатаспасам 8 деген сан болу керек. Болғанда. Тексерейік. Қараңдар. Мынау 0 дәреже, 1 дәреже, 2 дәреже, 3 дәреже. 3 дәрежеде 2 қанша? 8. 8 1-ге өтесің 8. Жеңдік па? Жеңдік. Алақай. Өз күшімізбен жеттік бұл жетістікке. Биттік көбейтудің арқасында. Міне керемет. Мынаның бәрі тұра берсін ба? Тұра берсін. Слайд сендерге берем ғой просто. Жетістік. Кеттік әрмен қарай. Сыныпта мынанша оқушы математика пәнінен. Так, оқушы информатика пәнінен. Микрофонды өшірші. Кім жаңғырып жатыр? Торт па? Торт кім еді бізде? Санжар сенде пайда брат. Торттың дауысы жаңғырып жатыр. Сыныпта мынанша оқушы математика пәнінен, мынанша оқушы информатика пәнінен, мынанша оқушы физика пәнінен олимпиадаға қатысты. Барлық қатысқан оқушылардың саны дейді. Так, мынау 9 деген сан деп ойлаймын. Мынау қанша деген сан қазір айтам. 9-дан кейін А деген
10 болады. Ой, жоқ. он- Б Б болмай ма? болады мынау. Б болғанда бізге ондық санау жүйесінде керек. Ол 11, иә? Мынау, иә. Анау С болады. 12. Мынау С 12 болады, иә? Барлық қатысқан оқушылар саны 9 қостың 11 қостың 12 20 32 ма? Иә, Асеке. Жеңдік па? жеңдік. А, жоқ, бізге мына сандарды Жоқ. екілік санау жүйесінде қосу керек екен. Яп, бұны өзінше айналдырып жатырық. Вариантқа неға бір қарап қойсақ болады ғой. Так, қосайық енді, жеке-жеке қосайық. Ойбай. Или үшеуін қатар-қатар қойып қосамыз ба? Экстремалды түрде болсын. Сөйтейік. Олай жасауға бола ма? Өмірге қауіпті емес па? ол? Жоқ. Тройной қосу ма бұл сонда? Үшеуін қостың, не болды? 1 болды. 1 ма? 11, ой, 10 болады. Бір жат. Ойда. 1 болады. Анау оймен. Мә саған 4-1-ді қосал. 11 болады. 4-1 Иә, ғой. 11 болады. 11-ге 1-ге біз дайын емеспіз ғой, 100 болатын шығар, иә? Солай ма? Жеке-жеке қосамыз ау, мынау деген сұмдық болып кетті ғой. Пока мына вариантты дұрыс деп ойлай тұрайық. Сөйтейік та мынаны жеке-жеке қосайық. Сосын осыдан шыққанды мынаған қосамыз. 0 бір ойда, 0 бір ойда, 1 ойда түсті, 1 мына жерде болады. 10. Анда тоже 10 болады. Аха. Енді осыған қосайық мына астындағыны. 11-0-0. Алдына 0 қоямыз. 0, 0 0, болады. 0 бір 10, ойда. Мына бір жерде бір ойдағы мен 0 бір ойда. Тоже 0, 1 10. ойда. Дұрыс, 10. тура сол шықты ма? Иә, Экстремалды түрде қосуға да болады екен, иә? С варианты. С варианты. Жеңдік па? Жеңдік. Ал кім білмейді осылай қосуды? Мен білмеймін ағай. Онда, білмеймін онда сендерге мынандай ережелер тізімі. 0-ге 1-ді қосса, қалғандарымыз айқайлап айтып отырайық. 1. Бір. 1-ге 1-ді қосса, 10 бір ойда. бір ойдасын ес құрсын. Жалпы 10. бағанда қосқан. 3 1 қосылса 11. 111. Сабыр. 11. 11. 4-тен қосылса 111. 4-1 қосылды, 111 емес, 4-1 қосылды ғой жаңа жерде, 100 болады. Негізі ондай бізге кездеспейді. 2 сан қоссаң, 4-1 кездеспейді өмірінде никогда. Максимум 3-1. На ережелерді жаттап аласыңдар, и сол бойынша қоса бересіңдер. Тура дальше Ағай математикада. сонда 10 қайдан шықты? 11 деген. 10 деген 2 ғой ондық санау жүйесіндегі. Екілікке айналдырсаң оны. 2 бөлу 2, 1, 2, 0, міне. 10 шықты ма? Шықты. Сол ғой 2 деген. И бағанағы кестеде де бар ғой ол. Иә? 1-ге 1-ді қоссаң екілік санау жүйесінде 10 болады. Өйткені 1-ден кейінгі келесі сан 10 ғой ояқта. Одан кейінгі сан 11, одан кейінгі сан 100. Ол жерде бізде андай 1, 2 дегендер жоқ, тек 0 мен 1. Так что 0 мен 1-дің көмегімен ары қарай ол өсе береді. Сұрақ бар ма? Жоқ. Жарайды, жоқ болса. Так, логикалық функциялардың мәні. Терістеу, көбейту, қосу, Біріншісі Аттары деп болады. атқан жоқ, мәні дейді. біріншісі 0 болады. Тоқтаңдар. Бірінші бізде көбейту орындалмайды ма? Жоқ, анау ноты Терістеу терістегенде орындалады. Дұрыс айтасың. 0 болады. Так, мынау бізде жалған беді өзі? Дұрыс болады ғой. Жалған еді, мынау 0. Мынау 0, ноттың арқасында ол 1 болып кетеді, дұрыс па? Иә? 1, значит, көбейту. Мына жерде не деп тұр 0 өзі? болады анау. Тоқтаңдар. Мынау жақшаның ішінде тұр ғой мынау. Мынау жақшаның ішінде тұр. 0 болады. Минус 1 үлкен емес. 0 немесе... Қосылған. Так, мынау? 1. 1. Бұдан 1 шығады, е? 1-ге 1-ді Бір болады. көбейтесің. 1 болады. 1 болады. F1 1 болады екен. На екеуі уже дұрыс емес. Так, енді астындағысын бәрібір шешу керек болып тұр. Так, мына жерде жақшаның ішінде бізде тұр. 0 болады.
мына екеуі де 0 бола ма? 0 үлкен емес. Уже 0 болады, бұл. Ал. 0 болот. 0 2-ден үлкен емес. Мына біреу жалған болса, end жалғанғы жібереді. Немесе дейді, мынаның Ақиқат. терістелген түрі. Минус Д 1 варианты болот. кіші емес па минус 1, е? Мгм. Кіші. Ал терістесең, ақиқат бол. Ай, тоқта. Ақиқатты терістесең жалған болмай ма? М, Иә, сомен жалған. С варианты. Түсіндік па? Кімде сұрақ бар? Осы секілді тапсырма ұбт-да алғаш рет, ең алғашқы 23-ші жылы ма, 22-23 оқу жылында бізде грант ұбт-сында бірінші рет келген кезде елдер шок болып қалған, мәссаған. Өйткені мына операторларды дәл осы типте ұсынылатынын кітапта түсіндірген, бірақ мынандай есептерді кітапта қарастырмаған. Бұл да бір берілудің бір түрі. Неп. Ау, жан жағымен әңгіме айтып отыр ма? Сондай ой. Базарда жүрген жоқ па? Кім еді базарда жүрген? Так, Заң кеттік. бар. Программа үзіндісіндегі оқу үшін ашылған дискідегі файл атауы қандай? TXT, in TXT. Так, бірінші оқу үшін дегенді қайдан білдік? Read. Writing болатын. Жоқ, R, иә, дұрыс айтасың. Ашу режимі R. Так, open функциясы екі параметр қабылдайды. Біріншісі файл аты, екіншісі ашу режимі. Ашу режимі R болып тұрма, значит, осы файл атын біз аламыз. Оның аты in, кеңейтілімі txt. Бұндай вариант біреу ақ. Мынау жазу үшін ашылған файл, е? Ал егер шатасатын болсақ біз, R-ді көреміз да, о дейміз да, файл 1 дей салатындар болады, е, өмірде? Бола ма ондайлар? Болады. Өте жиі кездеседі. Кеттік әрмен қарай. Берілген сұраныстың нәтижесі қандай болмақ мысалы? Эм әрпімен басталатын оқушылар. Тізімі. В варианты болады ғой. Дұрыс па? Вроде. Ештеңе шығармайды дегенге келісесіңдер ма? Select-тен кейін from бірден болады ма? ID деген жоқ екен ғой ол кезде. ID-да емес мәселе. Select Select-тен from. кейін from-ға дағы обязательно. Так, тоқтаңдар. Мен Не бұны обязательно. сендерге былай көрсетейікші. Бізде мынау пробныйдың варианты. Ойбай, мейтінес құрсын. Пробный енді, неяқа кіреміз. Так, инімді жазайын. Мен қай жыл едім өз? Ох, жас екенсіз. Ерінбеймін ба, қайта жазып. Так. Бұл қаншасыншы сұрақ еді жаңа? Так. 20-сыншы сұрақ. Міне. Мына жерде менің ойымша да ол ше, мен сендерді алдағым келіп тұрған жоқ, ештеңе шығармайтын сияқты. Не үшін екенін қазір түсіндіремін. Нөл балл дейді. Неге ол ештеңе шығармайды дұрыс емес болды? Мынау өйткені қатесін айтайын ба? Мына жерде лайк жоқ қой, лайксыз қалай біз жаза аламыз олай? Неймді әшейін өзін былай жаза салуға бола ма екен? Мен ойымша ол қате. Ерінбей жазып көреміз қалай. Ерінбей, конечно, жазып көреміз. Біз қайда асығамыз? Өмір алда емес па? Сол ғой. Так, бүйтеміз. Select дейміз. Customers дейміз. Ой, select'тен кейін өрсаты. Звездочка дейміз. From дейміз. Customers дейміз. Бүйтеміз да, оя дейміз да, ол біткен ғой. Мысалы, мына жерде бірде әріптен басталатын жоқ. Мына жерде бар last name. Оя. Last name. Лайксыз ол қалай қолданып тұр оны? Last name тең деген да. Тырнақшаның ішіне, мысалы, R% дейікші. Ол бұлай шығара саған ғой үшін. Ол берген жоқ іштен, көрдіңдер ма? Мынау қате. Last name әшейін бұлай жазуға болмайды. Білесіңдер ма қалай дұрыс болады? Last name тең болмайды, like болады. Like. Міне осы кезде дұрыс болады.
Міне шықты ма? Ал ана жерде лайк жоқ қой, міне лайк көріп тұрсыңдар ма? Тестілеуді қателік кетіп кетіп қалды. Қате, бұлар да қателеседі, бұлар да пенде ғой. Бұлар қазір мынаны дұрыс деп ойлап тұр ғой, бана. А бұл дұрыс емес, біз оны қазір қайттан көреміз, өйткені бізге бәрібір. Екі нұсқа бар екен, екеуін де қолданып қойыппын. Екінші нұсқа неғып шықпайды маған осы өмірі, бірақ бұл нұсқа шығады постоянно. Ауысып шығу жет бұрын бір кісілерге. Жиырмасыншы сұрақ. Мәні мынаны дұрыс деп тұр ғой. Бұл дұрыс болуы керек, егер лайк тұрған жағдайда. А бізде лайк жоқ. Қазір ол қырсық мынаны дұрыс дейді ғой. Айтан алғыр. Көрдіңдер ма? Ал бұның қателігі мына жерде лайк болмауында. Сұрақ бар ма? Сұрақ жоқ. Негізгі шын ақиқат жауабы мынау. Мынау апелляциондық жауабы оның. Жарайды, ендеше сұрақ жоқ болатын болса, сабақ аяқталды, сау болыңдар. Үйлеріңе жеткенде жазыңдар. Енді сендерге бір сұрақ. Ана жаз белгілеген бәрі қайда кетті? Ужас. Родемен сақтадым. Неге қайда кетіп қалды? Мына жерде 8 шықты. Шығару жолымен түреді ғой, а? Ужас. Басқа класспен осыны шығару жолымен жазам, сол слайдты жібере салайын ба? Или бит белгілеп бере салайын ба? Или белгілемей берейін ба слайдты? Так, бір жақсы жері, мен бұл сабақтың записін жасадым. YouTube'тан көрсеңдер болады. Сау болыңдар, сабақ аяқталды.